Армысыз қымбатты көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Мерей Серікқызы. Семейде 10 шілде ветеринариялық қызметкер күні қарсаңында ашық есік күні өтті. Іс-шара Северный сауда логистикалық орталығында ұйымдастырылды. Толығырақ тілші бейне материалында. 10 шілде ветеринариялық қызметкер күні мерекесі. Әлемнің бірқатар елдерінде жыл сайын сәуірдің соңғы сенбісінде халықаралық ветеринария күні атап өтіледі. Енді Қазақстанда ветеринариялық қызметкер күнін 10 шілдеде атап өту белгіленді. Өткені бұл күні ветеринария туралы Қазақстан Республикасының бірінші заңы қабылданды. Бүгін елбасымыздың жәнегі президентіміздің шешімі бойынша 2002 жылы жәнегі 10 шілдеде жәнегі өзіміздің ветеринария заңы қабылданған болатын. Қазіргі 2024 жылының 10 шілдесі жәнегі мемлекеттік ветеринарлар күні болып жәнегі заңға күшіне енгізілді сол күн. Қазіргі Абай облысы бойынша жәнегі эпизодиялық жағдай қалыпты. Қазіргі күнде жәнегі профилактикалық, диагностикалық іс-шаралар уақытында жүргізіліп, қандай да бір жұқпалы адам мен жануарға ортақ ауруларын алдын алу бойынша инспекция өз тарапынан жәнегі тікелей міндеті болған соң қадағалау бақылау жұмыстарын жүргізіп, ішкі сауда объектілерінде күнделікті бақылау қадағалау жұмыстары жүргізілуде. Аталған шара барысында лаборатория және эпизод отряд мамандары халыққа түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Ашық есік күніне жиналған қала тұрғындары сала мамандарынан өздерін толғандырған сауалдарына жауап алды. Бүгінгі 10 шілде ветеринарлық күндеріңізбен бәрін малдагерлерді құттықтаймын. Алдағы уақытта бәріне денсаулық тілеймін. Мейрамдарыңыз құтты болсын. Осы ел үшін, халық үшін қызмет атқарып жүресін. Мен қазір зейнетке шықтым, зейнеткерлімін. Аталған мерекені тойлау сала қызметкерлерін ынталандыруға және ветеринарияның стратегиялық маңыздылығын айқындауға сеп болмақ. Сонымен қатар эпизодиялық жағдайдың саулығы және мал шаруашылығы өнімдерінің экспорттық әлеуетінің артуы қауіпсіз өнім өндіруді қамтамасыз ететін ветеринария жүйесімен тығыз байланысты. Біз өз осы салада 30 жылдан артық еңбек етсек те, бірдегі бір рет осындай мал дәрігерлер күніндегі күнді көргенімізді естігеніміз жоқ. Тек ауыл шаруашылық күні болады, соның ішінде өтер оптым кетеді сонымен бірге. Енді мынау бөлек ветеринарлардың еңбектері, олардың таңның атысы күннің батысына дейін жұмыс жасайтын еңбектерінің бәрі міне бағаланып, арнайы мал дәрігерлер күнін белгілеп отыр. Біз оған қуанамыз. Үкімет осыны қолдап, президент қолдап, осы күнді белгілегеніне шын жүректен рахмет айтамыз. Айта кетейік, осындай ашық есік күні еліміздің түкпір-түкпірінде ұйымдастырылуда. Болашақта бұл шараны дәстүрлі түрде өткізу жоспарда бар. Мерей Серікқызы, Ғалижан Сакенов, Марат Сағымбаев, ТВК Алты телеарнасы. Төтенше жағдайдың алдын алу және жою жөніндегі облыстық комиссияның отырысы өтті. Күн тәртібінде шомылу маусымы кезеңінде өзен көлдерде қауіпсіз демалысты ұйымдастыру шаралары қаралды. Төтенше жағдайлар департаментінің деректеріне сәйкес, облыс аумағында су жағасында демалуға арналған 12 орын анықталған. Оның төртеуі 2024 жылы құрылған, ал 8-і коммуналдық жағажайлар. Суға шомылу кезінде қауіпсіздікті қамтамасыз ету және оқыс жағдайлардың алдын алу үшін департамент 2024 жылдың жазғы кезеңіне арналған іс-шаралар жоспарын әзірледі. Осы жоспар аясында облыстың барлық қалалары мен аудандарында полиция қызметкерлерінің, еріктілердің және басқа да мүдделі тұлғалардың қатысуымен жүргізілетін күнделікті рейдтер кесте жасалды. Шомылу маусымы басталғаннан бері 1092 рейд өткізілді. Жазатайым оқиғалардың алдын алу мақсатында облыс бойынша жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп 178 тыйым салу белгілері қойылды. Алайда бүгінде олардың 58-і бұрын белгіленген орындарда жоқ. Демалушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін 9 қайықтың кезекшілігі ұйымдастырылды. Бұл бекеттер қажетті жүзу құралдары, құтқару шеңберлері, кеудешелер, ысқырықтар мен дауыс зорайтқыштар құтқару құралдарымен жабдықталған. Сонымен қатар әрқайсысы 2 адамнан тұратын 31 жаяу патруль қойылған. Олардың барлығы құтқару кеудешелерімен және сықырықтармен жабдықталған.
Абай Медиа Уик 2024 журналистер форумы аясында облыс әкімінің журналистиканы дамытуға қосқан үлесі үшін сыйлығын табыстау рәсімі өтті. Аймақ басшысы Нұрлан Нұранхаев бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне қоғамды біріктіру мен саяси тұрақтылықты қамтамасыз етуге қосқан үлестері үшін алғыс білдірді. Шара барысында өңір журналистеріне, сала ардагерлеріне алғыс хаттар, дипломдар мен ақшалай сыйлықтар табыстады. Байқау 10 түрлі номинация бойынша ұйымдастырылып, оған 50-ге жуық журналист өз еңбектерін ұсынды. Жеңімпаздарға арнайы естелік сыйлықтар да табысталды. ТВК арнасының директоры Омарбек Байуақов еңбек ардагері төсбелгісімен марапатталды. Қазақстанның құрметті журналисті Дүйсенбек Жақсыбаев облыс әкімі атынан алғыс хатпен марапатталды. Ал арнамыздың тілшісі Вера Крапачева ақпарат саласының үздігі төсбелгісіне ие болды. Ертіс өңірі газетінің тілшісі Асан Омаров ауыл ел бесігі номинациясы бойынша жеңімпаз атанса, дәл осы газеттің редакторының орынбасары Айнұр Рахымбаева ақпарат саласын дамытуға қосқан үлесі мен қажырлы қызметі үшін мәдениет және ақпарат министрінің құрмет грамотасымен марапатталды. Қаламызда балаларға арналған қазына аралы спорттық ойын-сауық бағдарламасы өтті. Бибұрамбай көшесінде өткен спорттық шараға Семей қаласының Цементный кентіндегі аула клубтарының балалар командалары қатысты. Семейде білім бөліміне қарасты 8 қосымша білім беру мекемесі бар. Оның ішінде аула клубтар ассоциациясы құрамына 25 аула клубы кіреді. Оқушылардың жазғы демалысын тиімді өткізу мақсатында арнайы жоспар құрылған. Жоспардан тыс тамыз айының соңына дейін қаламыздағы әрбір аула клубында спорттық шаралар мен интеллектуалды ойындар өткізілетін болады. Аталған шаралар Семей қаласының білім бөлімі мен спорт бөлімінің ұйымдастыруымен бастау алып отыр. Аула клубтар бар, бізде жаңа айтып кеттім, қала білім бөліміне қарасты жаңағы 25 аула клубы бар, ол қаланың әрбір аймағында орналасқан, жаңағы Дальнийда да бар, Степнойда да бар, Восточныйда да бар, бәр жерде бар. Міне ол аула клубтарының осы тәрбиешілері бар, ол кісілер арнайы өздері жұмыс істейді. Бұл балалар бүгін ғана емес, күнделікті осы аула клубтарына келіп, өздерінің бос уақыттарын осында өткізеді. Бүгінгі шара Семей қаласының аула клубтарында спорттық жаз-жазғы сауықтыру спорттық іс-шараларының бекітілген жоспар аясында өткізілуде. Шараның мақсаты балаларды салауатты өмір салтына тәрбиелеу және бұқаралық спортты насихаттау. 2001 жылдан бастап, 2001 жылы осы клубты ашқан. Ол кезде ештеңе жоқ, перестройкадан кейінгі, тоқыраудан кейінгі ашылғанда ештеңе жоқ. Соның бәрі қолмен өзіміз елдер лақтырып тастаған нәрсені алып кеп жинап, сол осылай-осылай өстіп бір клубты аштық. Қазір Құдайға шүкір, қаншама балалар қанша тәрбиелеп шығардық, қандай мықты-мықты азаматтар шықты. Қазір спорт жағынан болсын, өнер жағынан болсын, қай жағынан болсын мақтан тұтып балаларымды айта аламын. Ұстаздан шәкірттер озып жатыр қазір шынын айтқанда. Бізге келген бала мәдениетке үйренеді, тәртіпке үйренеді, режим дейміз ғой, бәрін соның бәрі уақытымен істеп, уақытымен тұру керек. Таңертең ойынға бару үшін, турнирға бару үшін, таңертең ұйқысын қиып тұру керек, жауапкершілікке үйретеді. Сондықтан енді бұндай біз бірінші күні ғана емес, бұндай іс-шараның әрбір мерекеге, әрбір болып жатқан жарыстарға бәріне апарамыз балаларды. Бірақ арада мына жақында салынғанына алаң болғаннан кейін осыған біраз клубтарды жинап, осы шет-шет жақтағы салынған балалар бос қалмасын деп. Соған осыны өткізіп жатырмыз енді. Бүгін айтып тұрсыз ғой Остров Сокровищ деп. Мен айтам, бұл әрбір баланың әрбір білген білімі оның өзі қазына. Өз жерден әр бала қазір дайындалып кеткен бала өзіне керек бірден алып кетеді. Біріне бірі команда үшін, топ үшін біріне бірі алаңдайды, жеңсек екен дейді, тәртіпке шақырады, олар жеңіске талпынады. Сондықтан енді ойлаймын, әрбір жасалған іс-шара босқа зая кетпейді деп, әрбір бала өзі керегін алады. Қазыналы арал спорттық сайысына 60 шақты бала қатысып, топқа бөлініп бақсынады. Сайыс барысында қатысушыларды жылдамдық пен ептілікке бейімдеу мақсатында көңілді старт, мергендер және тағы да басқа ойындар өткізілді. Ойын өте көңілді өтіп жатыр. Сайыс барысында болашақта маған пайдасы тиетін заттармен айналысуға болады. Мысалы, футбол ойыны. Маған қатты ұнап жатыр. Бұл шараға мені әжем шақырды. Менің әжем ярыш аула клубының жетекшісі. Ол клубта теннис, дойбы және басқа да түрлі ойындарды ойнауға болады. Айта кетейік, Цементный кентіндегі бүгінгі спорттық сайысқа орта және кіші топтың балалары қатысты. Мерей Серікқызы, Гарижан Сакенов, Марат Сагенбаев, ТВК Алтай телеарнасы. Бүгін
бүгінге келіп түскен ақпарат легі осымен тәмәм. Келес кезескенше аман сау болыңыздар.